Ал қазір бәріміз біздің жаңа күніміздің жаңа қонақтарымызбен танысып алайық. Иә, Рахман аға, студиямызға келген қонақтар Алдаспан тобының жігіттері. Алдаспан тобы – өзге топтан ерекше топ. Электродомбралы жігіттер әлем жұртшылығын домбраның үнімен таңдандырды. Олар альбомдарын Мәскеу қаласында жаздырады. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Рахмет, жақсы. Қош келдіңіз. Сезіліп тұр. Өйткені жақында айда бұл кісілер жеңімпаз атанды бір үлкен байқауда. Сол туралы толығырақ айтса, қандай байқау? Бұл байқау халықаралық дала дауысы фестивалі. Бұны жыл сайын, осымен үшінші рет өтіп жатыр, жыл сайын Қазақ радиосы ұйымдастырады. Биыл біз осыған өтініш білдіріп, қатысып, жаңа есім номинациясы бойынша жеңімпаз атандық. Бұл елге, бұл дала дауысына көптеген елдерден, жақын қашық елдерден қатысады. Тек бір талап қазақ тілінде айту керек. Эстониядан қатысты, Белоруссия, Украина. Әншілер сол қазақ тілінде ән шырқайды, қазақтың әндерін шырқайды. Мұнда дәстүрлі ән номинация бойынша, сосын эстрада, этномузыка. Сіздікі сонда қандай бар? Жаңа есім. Бізде әртүрлі жанр, бірақ жаңа есім. Биыл жаңадан шыққан. Оның нәтижесі мына сый сияпат, керемет жүлде, иә? Статуяңыз бар, марапат. Дипломыңыз бар. Құтты болсын. Жалпы енді осындай байқауларға жиі қатысып тұрасыздар ма? Бұл байқауларға қатысуға қатысуларыңыздың себебі неде жалпы, не береді байқау? Негізі бірінші біздің айтып кететінде дүниежүзілік бір жеңісіміз бар. Америкада Roadrunner Records дейтін лейбл бар. Оған рокқа қатысты үздік-үздік біз танитын барлық топтар соларда жазылған. Сол Америкаға біз жазбамызды интернет арқылы жібергенбіз, сөйтіп ол жүздіктің ішіне кіру мәселе. Өйткені мыңдаған топтар қатса, соған біз қатысып, екінші орын алғанбыз 2012 жылы. Содан кейін атымыз шыға бастады осы Қазақстан. Үлкен табыс. Жалпы сіздерді енді әлемде жақсы таниды осы аспап арқылы әрине. Кейін сол шетелдің адамдары, тұрғылықты халқы көрген кезде қандай сұрақ қояды? Мысалы, домбыра туралы не сұрайды? Әсіресе, электрлі домбыраның шығу тарихы жайында не айтасыздар? Қызық естіледі, электрлі домбыра. Не дейсіздер? Бұл жобаның авторы өзім. Біз 80-ші жылдары біз рок тыңдайтынбыз. Мен сол кезде домбыраға қатысып жүрген кезім еді. Сол кезде ойлағам, егер біздің домбыра электродомбыра болса, біз олардан асып кетерек әлде қайда деген сонда ой келген. Соны дәлелдедік. Мен өнер адамы, қарапайым адам айтпай қойық, үш ұйықтаса түсіме кірмейді, қазақ домбырасы рокқа кетіп қалды деп ше. Ал енді қандай ерекшелік бар, ойнап беруге бола ма бір ерекшеліктерін байқасақ? Болады ойнауға. Мысалға. Тоқпен сонда да. Ал енді өзіміздің күйлеріміз. Иә. Өнерде сақталған байқайтын болсаңыз, бір көп болса бір 10%-ындай темірдің дәмі шығады. Ал жалпы басқа қандай құбылыстар бар мысалы? Мына бір соло гитара ғой. Иә. Не бір рок группалар дейтін жаңа. Аңғыра. Мә, сан. Шашылды жайда бит. Осы аққу ойнауға болады. Аңғыра. Нұрғиса таныстырып осы не айтар еді? Құрманға таныстырамыз. Бұл жобаның жалпы академиялық негізі бар, айтып кетейін. Қазір біздің күйлерді, біздің термелерді, әсіресе батыс термелерді, сіз музыка танитын басқа шетелдің адамына жіберіп, қандай бұған баға берес, қай жанрға ұқсатасыз десеңіз, барлығы рок деп айтады. Рок деп айтамын. Қазақтың барлық дәстүрлі әндері, күйлері тек рок жанрына жатады. Енді олар біздің этнографиямыз білмейді. Мысалы, жалпы рок жанрына ешкім билемейді. Біздің қазақтың мысалы термелері тыңдауға арналған, күйлері де тыңдауға арналған, сезінуге арналған, толғануға, биге секеңдеп андай ритм ұстап тұратындай бізде ондай ешнәрсе жоқ. Сол себептен рок жанр өте ұтымды біздің қазақ елімізге. Сол арқылы атымыз шығып жатыр, сол арқылы мысалы чарттарды жеңіп жатырмыз. Өте ұтымды. Яғни оның күрделі деп тұрғаны сол құндылығы, сол Тәттімбеттер кезіндегі құрманғазы космостан алған деп ойлаймын мен. Кім білсін, ғарыштан алған шығар. Әйтпесе, ондай ерекше бұл құбылыс деп ойлаймын да. Әдемі тұшымды әңгімемізді бір шамалы уақытқа бөле тұрайық, өйткені бір жақсы бейне көрініс бар, содан кейін барып қайтып ораламыз.
Қайырлы таң, қазақ елі, эфирде жаңа күн бағдарламасы. Және бүгінгі біздің студиямыздың қонақтары Алдаспан тобының мүшелері Мақсат пен Нұржан. Тағы да студиямызға қош келдіңіздер. Ой, жігіттер, жақсы әңгіме айтып жатырсыздар. Арғай жалғастырайық. Енді бірнеше күй табақтарыңыз шықты, е, сіздердің? Е, біз осы аз ғана уақытта 5 күй табағымыз шыққан. 5 күй табақ, бесеуі де әртүрлі жанрда. Себебі мына инструменттің 8 қырын көрсеткіміз келді. Қандай-қандай жанрда? Біріншіден, біздің шертпе күйлерді көрсетуіміз керек болды. Жаңағыдай қоңыр дауыспен. Нүкен төкпе күйлерді көрсеткіміз келді. Рок-н-ролл 70-ші жылдағы дыбыспен. Одан кейін трэш метал 80-90 жылдағы ең ауыр рок, ең алғаш күй табақ, Атила дейтін күй табақ ағылшын тілінде. Ұлы көш дейтін альтернативтік, бірақ бәрібір рокқа жататын бір күй табағымыз бар, әндер қазақша өзіміздің шығарған. Бесіншісі ол енді сәл коммерциялық бір дыбыспен, бірақ бәрі ролды рок, жол дейтін осы биыл шыққан күй табағымыз, сонымен бесеу болып шығады. Иә, болмаса, осы электрлі домбыраның бағасы қанша? 2500 доллар тұрады. Бұл ең қымбат түрі. Ең қымбат, ең арзан болады. Оның арзан қылуға болады, бірақ сапасын нашарлауға болады. Сіз қызығып отырған сияқтысыз. Өзімде, көрерменде де қызығып отырған. 3 ай жасалынады. 3 ай. Ресейде жасалады. Ресейде, Мәскеуде. Тапсырыс арқылы, иә? Иә, тапсырыс арқылы. Мен мынаның барлығы шетелден келген ағаштар. Мынау Канаданың несі? Клён дейді ғой орысша. Юнка. Иә. Одан кейін қызыл ағаш. Аха. Мінекей мына темірлер, мына пернелердің барлығы, металдың құрамдары барлығы дыбысқа әсер береді. Бәрекелді. Даже лақтың өзі. Ал енді Алдаспан тобының алдағы жоспары қандай? Жоспарымыз өте үлкен. Бізде ең бірінші репертуар. Бізде құда қаласа терме дейтін рок, ауыр рокта шығарылатын бір жоспар бар. Орысша келесі жылы орысша бір альбом шығарамыз. Жеңіл бір дыбыспен бір тойға арнаған, сіз айтқандай. Ол керек сияқты. Сондай шығарымыз келеді. Жалпы енді қорытылмаған материал көп әлі. Себебі жап жаңа инструмент материал толып жатыр. Білесіздер ғой, мыңнан астам бір нелер, әндер, күйлер бар. Соны іске асыруға болады. Құда материал жазасыздар әлі. Құда сұрамыз көп. Бейне баяндар бар алда тұрған. Алда тұрған бір неміз бар, концерт берсек әр жерге барып, осы облыстар аралсақ деген сияқты ойлары бар. Сонымызда айды екенімізге бір шақыру билет. Енді сіздердің әңгімелеріңізге, жалпы өнерлеріңізге тәнті болдық. Үлкен рахмет. Егер халыққа айтар өздеріңіздің жылы тілектеріңіз болса, мархабат. Тілектеріңізді айтып, артынан жақсы бір күй сыйласақ. Тілегіміз халқымыз аман болсын, елбасымыз аман болсын. Дәл қазіргі мына дамыған арпалыс заман туды ғой қазірде, бірін-бірімен жарысқан. Сонда қазағымыз ешқашан ешкімнен қалмай, бәріміз бір ауыздан еліміз үшін еңбек етіп, осы қазағымыз үшін, жалпы қазақстандық халқымыз үшін жалауымызды көкке желбіретіп жүре берейік. Аман болайық, әрбір отбасы аман болсын. Сіздерге рахмет. Сіздердің көрермендеріңізге ең біріншіден денсаулық тілейміз. Денсаулықтарыңыз мықты болса, бейбітшілік тыныштық болса, елімізде қалған барлығы құда қаласа алдымыздан шығады деген үміт бар. Сіздерде күй? Иә. Күй. Рахмет. Рахмет. Рахмет сіздерге.